Ассалаумалейкум, қайырлы менің қоғам, қайырлы менің елім. Бүгінгі үндеуді мен өзімнің активистерлеріме арнап отырмын. Мынау конституция, соған лайықты заттарды, международное право дегенге қазір біз өзіміздің білімімізді шамалы көтеруіміз керекпіз да. Білімсіз не дейді? Білекті біреуді жеңеді дейді, білімді мыңды жеңеді дейді. Сол сияқты біз білімді болайық та. Біздің жаңағы Мұхтар ағамыз біліммен мыңды жеңіп отыр ғой. Біз мына жақтан мың болып шығып жатыр, еще мың болып ана жақтан шығып жатыр. Олар алас қапас быт-шыт болып жатыр ғой, кәдімгідей ажиотаж, не істерін білмей тудан сюдан быт-шыт. В общем, ақша кетіп жатыр, қаражат кетіп жатыр, оның арасында сол ақшаның пайдасын көріп жатқандар да бар да. Жаңағы анау тузиктер бар ғой, анау жаңағы шестеркалар, титушкалар, солардың деген кәдімгідей какой-то бір 2500 теңгеге сол жақта деген білмеймін мен, күні бойы жүреді. Сол әділеттікке қарсы бір 2500 теңгеге тұрған деген мен вообще түсінбеймін ондайды. Сол жаңағы біздің конституциямыз бар, сол конституцияны бізге мен өзім жақсы білемін, оны білгендіктен мен өз өзімді қорғай аламын да. Ал қарапайым қазақтың қара баласы соны білмейді. Сол бір алақан нан үшін жүгіреді, сонда бір алақан нан үшін оны бергенде де бір еще қарызға беріп жатқан сияқты қылып береді ғой. Ол өзі соны тауып отыр, ол сол нанын тауып отыр ғой. Ол нан бір нан емес, ол бес нанын тауып отыр. Оған сол бес нанды бермей еще ана бір нанды беріп еще оны қарызға алғандай қылып береді ғой кәдімгідей. Соған намыстанбайтынын білмеймін да мен, үшін таңқаларлық жағдай. Мына мен активистеріме арнадым дедім, бірақ енді мынандай жалпы түрде айтқан үндеуім ғой. Енді мына қызық жері былай ғой. Я хочу вот своим активистам дать, можно сказать, маленькие рекомендации и остальному населению тоже, которые ищут они, понимаете, ищут. Іздеп жүрген адамдар сол активистерге қосыларға жол іздеп таба алмай жүр ғой. Алаңда біртіндеп ана жақтан мына жақтан жүріп бірге қосылам десе қосыла алмай, бір жағынан үйі, бір жағынан жағдай, бір жағынан жұмыс болып жүр. Қорықпаңдар, қорықпаңдар. Сендер алдымен қосылам десеңдер, алдымен конституцияны сатып алыңдаршы өздерің. Жалпы сен, мен өзім аружаным бар, мен өзімнің елімнің заңым деп, сен қалай ол күн көріп жатсың? Сен өзіңнің еліңнің конституциясын білмесең, сен сонда үкіметте не болады не болмайтынын сен білмейсің. Сондықтан сен қазір қорқып жүрсің, алаңдап, ойбай ана жерге барсам бір тастайды мына жерге. Ей, ұстаса ұстасын да, ол саған обосновать етіп берсін да, ол саған дәлелдеп берсін. Сол сен заңсыз түрде жұмыс істеп жатқаның, заңсыз жерде тұрғаныңды или заңсыз түрде жүргенін жүрсің. Қалада не жүруге болмайтын жолдардың бәрін жаңағы дорожный службалар олар бөгеттеп қояды, строительный компаниялар өздерінің жұмыс істеп жатқан жерлерін қоршалып қояды. Енді жүруге болатын орын деген площадьта жүруге болмайды, неге болмайды? Ол общественный емес, ол жерде темекі шегуге болмайды. Темекі шегуге болмайды, арақ ішуге болмайды, а просто так жүруге болады, неге болмайды? Вот сондай заттарды мен сендерге үндеу салым сол жобада. Конституцияны сатып алдыңдар, 200 теңге тұрады, 200 ақ теңге тұрады. Сол конституцияны сатып алыңдар, мейлі 93 жылғы болмасын, 90 қазіргі осы соңғысы болсын, без разницы, қалай болса да ол конституция. Сол конституция ғана жалғыз қаруымыз қалған, бұл конституция и жалғыз жеріміз қалған, и жалғыз басымыз қалған. Соны зерттеп өздерің оқып танзыңдар, ол 40 парақ сондай көп емес ішінде. Біздің білетін какой то бір 30-40 нүктеулі айтылған, по пунктам сказано, что, как, зачем, почему.